Саламатсыздар ма, құрметті оқушылар, сіздермен Асия Төрегелді. Бұл видеода 8-ші сыныптың химия пәнінен 3-ші тоқсанға арналған тжб тапсырмасын орындаймыз. Видеоны бастамас бұрын менің каналыма жазылуды ұмытпаңыз. Бірінші тапсырма: сыртқы энергетикалық деңгейдегі электрондар саны бірдей элементтер қатарын анықтаңыз. Сыртқы энергетикалық деңгейдегі электрондар саны бір топта орналасқан элементтерде болады. Бізде алюминий, бор және галлий бір топта орналасып тұр. С нұсқасы дұрыс. Екінші: ковалентті полисті байланыстарды сипаттайтын дұрыс тұжырымдарды көрсетіңіз. Бұл жерде дұрыс нұсқасы А нұсқасы, бірінші, үшінші, төртінші дұрыс дейді. Атомдар арасында байланыс ортақ электрон жұбы арқылы түзіледі, және де ортақ электрон жұбы электр терістілі көбірек атомға қарай ығысып орналасады, және төртінші, байланыс түзуге әртүрлі бейметалл атомдары қатысады. Үшінші тапсырма: берілген қосылыстардың ішінде тек иондық байланыспен байланысатын қосылыстардың қатарын көрсетіңіз. Дұрыс нұсқамыз В нұсқасы: натрий хлор, кальцио және алюминий С3. Төртінші тапсырма: тұрмыста жиі қолданылатын заттарды ас тұзы, марганцовка және тырнақ бояуын өшіруге арналған сұйықтықтың ішіндегі ацетонды суда ергіштігі бойынша қандай заттардың тобына жатқызуға болады? Олар жақсы еритін заттарға жатады. Д нұсқасы дұрыс. Бесінші тапсырма: иод жайзат ретінде қара сұр түсті кристалды қатты зат, оның 5% спирттегі ерітіндісі медицинада көбінесе ашық жарыларды залалсыздандыру үшін және қанды ұйыту үшін қолданылады. Иод ерітіндісі туралы дұрыс тұжырымды таңдаңыз. Иод суда ерімейді, иод суда нашар, спиртте жақсы ереді. Иодтың судағы ерітіндісін қолдануға тыйым салынған. Иод суда нашар ерітіндіктен оның спирттегі ерітіндісі қолданылады. Біздегі дұрыс нұсқа ол Д нұсқасы: иод суда нашар еритіндіктен оның спирттегі ерітіндісі қолданылады. Алтыншы тапсырма: ұзын периодты химиялық элементтердің периодтық кестесінің халықаралық кесте сұлбасынан сыртқы энергетикалық деңгейдегі электрон санының бірдей элементтерді көрсетіңіз. Жауабы бұл жерде С мен Д, яғни бір топта орналасқан элементтердің сыртқы энергетикалық деңгейіндегі электрон саны бірдей болады. С және Д деп белгілеп кетеміз. Жетінші тапсырма: химиялық элементтердің периодтық жүйесінің жаратылысының барлық заңдылықтарын көруге болады. Сонымен қатар периодтық жүйедегі сандар өзара байланысы бар және олардан көптеген ақпарат алуға болады. Бос орындарды қажетті сөздермен және сөйлемдермен толықтырыңыз. Бір периодта орналасқан элемент атомдарының энергетикалық деңгей саны бірдей болады. Бұл период нөмірінің физикалық мәнін түсіндіреді. Бір топта орналасқан элемент атомдарының сыртқы энергетикалық қабатында электрон саны бірдей болады. Бұл топ нөмірінің физикалық мәнін түсіндіреді. 8-ші тапсырма: бос орындарды қажетті сөздермен толықтырыңыз. Үшінші периодта орналасқан натрий хлорға дейін атом ядро зарядтары артқан сайын бейметалдық қасиет артып, металдық қасиет кемейді. 9-ші тапсырма: суретте бірінші топ элементтерінің атом радиустарының артуы көрсетілген. Литийден рубидийге дейінгі элементтердің қандай қасиеттер артады? Бұл жерде металдық қасиет артады. 10-ші тапсырма: суретте 100 грамм судағы әртүрлі тұздардың температураға қатысты ерігіштігі көрсетілген. Температураның артуына байланысты калий нитратының
Ерігіштігіне қорытынды жасаңыз. Мына ерігіштік кестеге қарау керек. Бұл бойынша калий нитратының ерігіштігі артады. Мына жерді толтырып жазып кетсеңіздер де болады. Калий нитратының ерігіштігі артады деп, мен қысқартып артады деп жазып қойдым, болды. 11-ші, жаздың ыстық күндері бөлме температурасында тұрған газдалған сусындарды ішу әркімге ұнай бермейді. Сондықтан газдалған сусынды салқындатқышқа қойып, салқындағаннан кейін ішеміз. Себебін түсіндіріңіз. Себебі газ ерігіштігі температура төмендесе артады. Он екінші тапсырма. Су тіршілік көзі ретінде жер қыртысына ең көп таралған химиялық қосылыс су молекуласындағы ковалентті байланыстардың түзілу механизмін айқыштар мен нүктелер диаграммасы арқылы түсіндіріңіз. Мына суреттен көріп жазып алсаңыздар болады. 13-ші тапсырма. Магний хлориді табиғатта бишофит минералы ретінде кездеседі. Суретте бұрғылау нәтижесінде алынған минерал көрсетілген. Магний хлориді тағамдық қоспа Е511 ретінде тіркелген химиялық қосылыс. Магний хлоридіндегі химиялық байланыстың түзілуін айқыштар мен нүктелер диаграммасы арқылы көрсетіңіз. Магний екінші топта орналасқан, 2 электрон бар сыртқы қабатында, ал хлор 7-ші топта орналасқан, 7 электрон бар сыртқы энергетикалық деңгейінде. Хлордың жұптаспаған электронына магнийдің 1 электронын қосып алады, яғни 2 хлор. Сонда бізде магний хлор 2 деген қосылыс пайда болады. Магний хлоридінің суда ерігіштігі қасиетін болжап жазыңыз, ол жақсы ериді. Ерітіндідегі еріген заттың массалық үлесін сипаттайтын формуланы жазыңыз. Ол формула бізде массалық үлес еріген зат тең болады. Масса еріген затты бөлеміз масса ерітіндіге. Және көбейтеміз 100%-ға. 15-ші тапсырма. Массасы 200 грамм 15% ерітіндідегі тағы да 30 грамм тұз қосты. Алынған ерітіндегі еріген заттың массалық үлесін есептеңіз. Масса еріген зат деп аламыз. Бұл бізде бірінші массамыз тең болады 30 граммға. Масса 2, бұл да еріген зат. Тең, ол бізде 200 грамм көбейту 15% бөлінген 100 грамм. Осы арқылы тауып аламыз. Ол да 30 грамм шығады. Енді общий масса еріген затты тауып аламыз. Масса еріген зат тең масса 1 қосу масса 2. Бұдан масса еріген затымыз тең 30 грамм қосу 30 грамм. Тең болады 60 грамм. Енді осы бойынша масса ерітіндіні тауып аламыз. Масса ерітіндіміз тең 200 граммға қосамыз 30 граммды. Тең болады 230 грамм. Және массалық үлесті есептеу үшін 60 граммды бөлеміз 230 граммға көбейтеміз 100%-ға. Тең болады 26,9%. 16-ші тапсырма. Малярлық концентрация дегеніміз 1 литр ерітіндідегі еріген заттың мөлшерін көрсетеді. Математикалық өрнегі төмендегідей. Осы формуладан еріген заттың массасын өрнектеп шығарыңыз. Ол бізде масса еріген зат тең См көбейту үлкен М көбейтілген көлем ерітінді. 17-ші тапсырма. Мұғалім оқушыға 500 мл ерітіндіде 8 грамм натрий гидроксиді ерітілген айтты. Оқушының мұғалімнен алған ерітіндісінің малярлық концентрациясы қандай? Жауабыңызды есептеп дәлелдеңіз.
Бұл жерде бірінші көлем берілген, ол 500 мл. Оны литрге айналдырып аламыз, 0,5 литр шығады. Сол бойынша молярлы концентрацияны есептейміз. Ол тең М бөлу үлкен М көбейту В ерітінді. Бұл жердегі масса бізде 8 грамм берілген. Және В ерітіндіміз 0,5-ке тең болып тұр. Ал мольдік масса ол бізде натрий OH беріліп тұр. М натрий OH деп жазып кетейін. 40-қа тең. Мына жерге 40 деп жазамыз. Сонда бізде 0,14 деген сан шығады. 18-ші тапсырма кестеде екінші топтың негізгі топшы элементтердің физикалық және химиялық қасиеттері көрсетілген барий элементі үшін қалдырылған бос ұяшықтарды өз болжауыңыз арқылы толтырыңыз. Барий ақ түсті күмістей жылтыр, бөлме температурасында бірден тотығады, сумен жабытта әрекеттеседі. Сонымен біздің видеомыз аяқталды. Менің каналыма жазылып, лайк басып, өз пікірлеріңізді қалдырыңыздар. Қош сау болыңыздар.